Петропавлда алғаш рет өңір кәсіпкерлері мен шенеуніктерінің қатысуымен қайырымдылық балы өтеді. Шара барысында қос спортшы Александр Винокуров пен Жанат Жақияновтың заттары аукционға қойылады. Одан түскен қаржы көмекке мұқтаж балалардың пайдасына жаратылмақ. Бұл жайлы орталық коммуникациялар қызметінің облыстық филиалында өткен брифингте белгілі болды. Бүгін облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері 2015 жылды қорытындылауда. Барша теріскейліктермен бірге олар үшін де қой жылы маңызды оқиғаларға толы болды. Солтүстік қазақстандықтар Қазақстан халқы ассамблеясы 20 жылдық мерейтойын орай ұйымдастырылған түрлі ауқымды шараларға асқан белсенділікпен қатысты. Атап айтсақ, біздің өңір менің елім Қазақстан пойызы келіп тоқтаған бірінші станция болды. Республикалық тағы бір акцияның аясында Петропавлға Қазақстан халқы ассамблеясы 20 ізгі іс эстафетасының символы тайғазан жеткізілді. Қазақстан халқы ассамблеясы жылы ұлттардың бір-бірінің тарихи құндылықтарын зерттеп біліп, қызығушылығын арттыруға ұйытқы болды. Өткен жылы халықтық жобаларды жүзеге асыруға атсалыстық. Мысалы, ұлы дала елі шарасының мақсаты ата-баба жерімен ұлы қазақтың даласын аралап тану. Бізде өңірдің тарихи ескерткіштер орналасқан Айыртау ауданына сапар шеккен болатынбыз. Өткен жылы солтүстік Қазақстанда толеранттылық пен этносаралық келісімді нығайтуға бағытталған 4000-ға жуық мерекелік іс-шара өтті. Биыл армян, Әзірбайжан мәдени бірлестіктерінің фестивалі өтеді. Ал күрттердің мұндай шарасы алғаш рет ұйымдастырылғалы отыр. Қазір жоғарғы оқу орнында студенттерге қоғамдағы ұлтаралық келісім мен татулық тақырыбын көбірек қамтитын дәрістер беріліп, арнайы курстар өткізіліп жүр. Біз университет қабырғасындағы тақталарға кезекті дәрісімізді тақырыбымен өтетін күн жазып қоямыз. Тақырып қызықтырған кез келген азамат келіп біздің сабаққа қатыса алады. Айтайын, Қазақстан халқы ассамблеясының кафедрасы еліміздің 11 қаласындағы жоғарғы оқу орындарында ғана бар. Қазақстан халқы ассамблеясы мүшелері ұлттар мен ұлыстардың достастығын ғана ойлап қоймай, көмекке зәру жандарды да назардан тыс қалдырмай келеді. Осы айдың аяғына таман облыс орталығында жергілікті кәсіпкерлер мен атқамінер азаматтардың қатысуымен алғаш рет үлкен көлемдегі қайырымдылық балын өткізбек. Ұйымдастырушылар 2 миллион теңге көлеміндегі қаражат жиналады деп жоспарлауда. Біз көмектессек деген 3 бала бар. Олардың сырқатының емі сырт мемлекеттен ғана табылып отыр. Біз шетелді клиникамен байланысқа шықтық. Осы себепті кешкі қайырымдылық балын өткізбекпіз. Аукционда болады. Ол үшін өңірдің Александр Винокуров, Жанат Жақиянов сынды спорттағы мақтаныштары өз заттарын берді. Одан түскен қаржы да сырқат балғындардың игілігіне жұмсалады. Өңірде 154 аудандық этномәдени бірлестік, 24 облыстық этномәдени орталық бар. Олар қазіргі уақытта елбасының бастамасымен 1 наурызда әр өңірде өтетін ризашылық күніне дайындық үстінде. Ақбөпе Тәңірберген, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.